Дәстүрлі ислам шеңберінен ауытқушы псевдоғымдар тарих беттерінде дінді теріс интерпретациялау арқылы танылды. Тіпті оларды заң жүзінде жойғанмен идеологиялық ұстанымдар мен принциптері ішінара қылаң беріп жүр. Дінтанушылар мен теологтар осыған алаңдайды. Бүгін Шымкентте ұстаздар қауымына арналған семинар кеңес өтті. Онда мамандар дін саласындағы өзекті проблемаларға тоқталған еді. Дін мәселесі тәуелсіздік алған жылдардан бері қарай өткір әрі өзекті болып тұрғаны рас. Біздің мемлекет демократиялық зайырлы ел болғанына қарамастан дін тұрғысындағы саясатты бекем ұстағаны ләзім. Түрлі діннің атын жамылып әлемге әмірін жүргізуді көздеп қана қоймайтын ұйымдардан халықты қорғауы тиіс. Себебі кей адамдар дін мен экстремизмді айыра алмайтын дәрежеге жетті. Ал шынында діннің экстремизмге еш қатысы жоқ. Orta bilim beru mekemelerindegi zayırlık және dintanu негіздері пәнінің мұғалімдерін біліктігін арттыру болып табылады. Енді баршаңызға белгілі, тек қана бүгінгі таңда біздің елімізде ғана емес, бүкіл әлемде мынау өте өзекті мәселелердің бірі болып отқан бұл діни экстремизм, мынау жастардың өзге дін атын жамылған теріс ағымдардың қатарында кетуі болып табылады. Сол себептен мынау тәрбие талбесінен деп айтады, мынау үйдегі ата-ананың тәрбиесі бір бөлек, бұл баланың мектеп қабырғасына келгеннен кейін алатын тәрбиесі бір бөлек. Сол себептен бүгінгі таңда білесіздер, мынау алдыңғы білім және ғылым министрлігінің кезінде мектепте мынау орта білім беру мекемелерінде зайырлық және дінтану пәні негіздері енгізілген болатын. Бүгінгі семинарға шаһар мектептерінің педагогтары қатысты. Қазір орта білім беру мекемелерінде зайырлық және дінтану негіздері атты арнайы факультативтік пән бар. Бірақ білікті теолог маман тапшы, ал жергілікті мәслихат депутаттары бұл мәселені шешуге ықпал етпекші. Біздің Шымкент қаласы мәслихатында мәдени даму комиссиясы бар. Сол комиссияның өткен жылғы отырысында осы дін мәселесін көтергенбіз. Өйткені дін басқармасында көптеген мынау қоғамдық ұйымдар Алматы, Астана қаласынан дін саласында тәжірибесі жоқ мамандар тендерді ұтып алады да іс-шараларды өтті ме өтті деген ары қарай асамайды. Біз осы мәселені көтеріп өткен жылы осы мынау семинарларды өткізетін кезде осындай білікті кадрлары бар, білікті теолог мамандары бар мамандар алып осын жүргізсе деп жатырмыз. Өйткені ислам дінін өзіңіз білесіз, бізде көп мынау араб тілін білмейді. Соның негізінде біздің көп қандастарымыз өзге діни ағымдарға кіріп кетіп жатыр. Сонымен сәләфизм деген не? Псевдосәләфиттер деген ұғым қайдан шықты? Сәләфизм араб тіліндегі сәләф сөзінен шыққан, бұрынғылар өткендер деген ұғымды білдіреді. Уақыт өте келе сәләфизм термині бұрмаланып келді. Қазір бұл ұғым радикалды идеологияны білдіреді. Псевдосәләфизм жихад идеясы, яғни ислам мемлекетін құру үшін күресу. Бұған сенім артқандар қасиетті Құран мен хадисті теріс интерпретациялап алғандар. Қазақта сөз бар ғой, көш жүрек түзеледі дейді. Қазіргі таңда университеттерде бұрын болмаған, қазіргі таңда дінтану және тарих пәнінің мұғалімдері осы дінтану пәнінен арнайы маманданып шығады. Сол мамандар мектептерде осы пәннен сабақ беретін болады, тереңдетіп. Жалпы оқушылардың діннің ішіне тереңде еніп, оның жан-жақты психологиялық, тарихи жан-жақты қамтып өтсе, оқушылардың біліктілігін арттыратын болса, бұл жеткілікті деп ойлаймыз. Ал мұғалімдерге келетін болсақ, олар өз мамандығы тұрғысында білімді, бірақ дін саласында арнайы оқымаған. Сондықтан бұл семинар тренинг ұстаздар пайдалы ақпаратпен қамтыды. Қатысушылар жадынамалар мен нұсқаулық кітапшалармен қамтылды. Барлық ұстаздарға семинар тренингті куәландыратын сертификаттар табысталмақ. Гүлсінат Қалмырзақызы, Рустем Асылбек, Мансұрхан, жаңалықтар.